Шымкенттегі тау болып үлген өндіріс қалдығы кәдімгі жабай шөптермен көмкерледі. Жасыл желек қорғасын зауытынан қалған зиянды заттардың табиғатқа таралып кетуін тежейді. Бұл туралы өңірде Біріккен Ұлттар Ұйымы еріктілер бағдарламасы атты тақырыппен өткен жастар форумында айтылды. Сонымен қатар жиында студент жастардың қоршаған ортаны қорғауға бағытталған өзге де тың жобалары талқыланды. Қаланың қақ ортасында тауып алып үйілген өндіріс қалдығы шамамен 500 мың тоннадан асады. Қорғасын зауытынан шыққан зиянды заттар ширек ғасырдан бері ашық аспан астында жатыр. Бұл экологиялық жағынан зиян. Жергілікті ғалымдар шәкірттерімен бірге осы зиянды заттарды шөппен көмкерудің оңтайлы жолын тауыпты. Яғни жабайы өсімдіктердің майлы қара топырақта да өсе алатынын дәлелдеп шыққан. Бұл проект өте қымбат емес. Ол үшін біздің студенттер соған мынау атқоттардың үстінде өсетін шөптерді таңдады. Бір 400 шөптің үстінен 5-6 шөп осы біздің қалдықтарда өсуге мүмкіндігі бар екен. Сол шөптерді қазір ұрығын алып дайындап жатырмыз. Студент жастардың экология мен баламалы қуат көзін өндіруге қатысты жобалар өте көп. Соның бірі Сафина Юлдашеваның жасыл кеңсе жобасы. Болашақ эколог Еуропаға барып жарты жыл білім алып келіпті. Ол кеңседегі ақ қағазды үнемдеу арқылы ағаштардың жаппай қырқылуын тоқтатуға болады дейді. 25 жылда біздің мемлекетіміз әлде қайда алға ілгерілеп, тез дамып кеттік. Сол өсу деңгейімізге қарай біз қоршаған ортамыз бен сүйікті қаламыздың тазалығын сақтауымыз керек. Өйткені бұл екеуі еліміздің негізгі дамушы факторлары болып есептеледі. Жастар форумына Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасының тұрақты өкілі Норимаса Шимумура Мырза арнайы қатысты. Жастар Қазақстан мен Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасының негізгі бағыттары жайлы сұрап білді. Өз кезегінде ұйым мүшесі қазақ жастарының белсенділігіне тәнті екенін жеткізді. Жиын соңында Астана қаласында өтетін республикалық жастар форумына баратын делегаттар құрамы белгілі болды. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24.